Ислам дініндегі ең зур бейремдерінің бірсі болған Құрбан ғайыты бұл 1 сентябрге тұры келді. Ғадеттегіше ол ертенгі намаздан соң Құр'ан оқу білен башланып кетті. Онан соң район имам мұхтасибі Фатих Хазрет Нұрулиннің уағызы білен дәвам етті. Ол өз шығышында Құрбан шалуының мәғнәсі һәм тәртібіне Құрбан ғайытының тарихына тоқталды. Барша мұсылман дүниесі төзімсіздік білен күтіп ала тұрған бұл бейремнің асылы һәрбіріміз үшін иманымызға тұғырлықлы болуыны, Құдай тағаланың фарыз ғамәлләрін өтеп, тыйғандарынан тыйылып яшәуібізні, әліне тіредегілерге рәхим шәфқәтлілікні расылау екенін аңлатты. Шәксән өзімнің есімнен, республика жетекшілері есімнен бүгінгі зор бәйрем білән құтты барымызды да кеше үшінші күн біздің президентіміз Рустам Нұрғалиевич Минниханов есімінен Госсовет жетекшісі Мұхамеджин есімінен премьер-министр Сушин Алексей Валерьевич есімінен һәм башқа бик көп жетекшілер біздің район белән жетә тұрған барлық тармақ министрлықтарынан біз енді шушы өзіміздің Құрбан ғайытымен Құрбан ғайыты белән телеграммалар алдық, құттаулар алдық. Мен жиырма сізге бүгін баларына төкпей шешімін жеткірем. Құрбан ғайыты мұсылмандардың рухи шыстарыну һәм бірлешу чарасы болып тұра. Аллах ризалығы үшін ғазиз ұлы Исмағилінде құрбан итерге әзір болған Ибрахим ғалейхиссәләм тарихы барыбызны да Аллаһы тәғәлә юлында малыбызны, уақытыбызны, күшебізні фида қылырға үйрете. Аллаһу әкбар. Аллаһу әкбар. Аллаһу әкбар. الحمد لله رب العالمين. Құрбан ғайыты күндерінде һәр мұсылман туғандарына, достарына, ғазиз әтенесіне шатлық үлешірге, мұқтажларға ердем қолы сұзарға тырыша. Аллаһу әкбар. Аллаһу әкбар. Ла иляха илляллаһ. Аллаһу әкбар. Ғайыт намазынан соң 3 күн дәвамында районыбыз мұсылмандары Аллах ризалығы үшін құрбан шалдылар. Бұл мұның үшін Именлібаш һәм Юғарымәлім ауылларында махсус орындар болдырылды.